Ақыреттік өмірге қатысты 100 сұрақ. Ақыреттік өмір деген не? Ақыреттік өмір ғаламдағы жүйе бұзылып, жойылғаннан кейін бірқатар жаңа әлемдердің бар болуы және өлгендердің қайтадан тіріліп, махшарда жиналуымен басталатын шексіз өмір деген сөз. Ақырет өлімнен кейін басталатын және махшардағы тірілеуден кейін мәңгілікке жалғасатын өмір болып табылады. Ақыреттегі мәңгілік өмір қияметтен кейін басталатындықтан қиямет күні. Жасалған жақсылықтар мен жамандықтардың қайтарымы толығымен сол жерде берілетін болғандықтан дін күні, жаза күні. Өткінші пәни дүниеге қарама-қарсы ұғым болғандықтан ақырет күніне шынайы өмір, мәңгілік әлем деген атаулар да берілген. Ақырет күні Құранда мүміндер Алламен қауышатындықтан қауышу күні. Адамдар мен бүкіл жаратылыс сол күні бір жерге жиналатындықтан жиналу күні. Дүниелік өмірлерінде Аллаға иман келтіріп, бұйрықтары мен тыйымдарына құлақ аспағандардың алданғаны белгілі болатындықтан алдану күні. Тірілгеннен кейін барлық адам қабірінен шығатындықтан шығу күні және кәпірлер амалдарының босқа кеткенінен көріп, қайтадан өмірге қайтқысы келетіндіктен сағыныш күні деген атаулармен де беріледі. Ақыретке сенудің мәні неде? Ақырет күніне сену исламда иманның бір шарты, сенімнің бір бөлшегі болып табылады. Ақыретке иман келтірмеген адам нағыз мүмін бола алмайды. Құранда мүміннің ерекшеліктері туралы айтылғанда, олар намаз оқитын, зекет беретін және ақыретке толығымен сенетіндер делінеді. Ақыретке сенудің адам үшін маңызы зор. Осы себепті Құранда ақырет өмірі туралы көп айтылады. Кейде дәлел айғақтармен, кейде мысалдармен беріп, суреттеу арқылы ақырет туралы адамның санасына сіңіруге күш салынады. Мен кіммін? Қайдан, не үшін келдім? Алдағы жағдайым қандай болады деген сұрақтарға ақыретке иман келтіру арқылы жауап беруге болады. Қайдан келіп, қайда баратынын білген адам болашаққа қатысты уайымдарын сейілтіп, мақсатын белгілейді. Бұл дүниелік өмірінің де мәні артады. О адамдар, сонда біз сендерді ермек үшін құр-босқа жараттық, әрі бізге қайтарылмаймыз деп ойлайсыңдар ма? Адамдар арасында жүрекпен сенбесе де, құр ауызбен біз Аллаға және ақырет күніне иман келтірдік дейтіндер бар. Олар шынайы мүміндер емес. Уа иман келтіргендер, Аллаға, пайғамбарына һәм пайғамбарына бірте-бірте түсірген кітапқа, сондай-ақ бұрын түсірген иллахи кітаптарға лайықты түрде иман келтіріңдер. Кімде-кім Аллаға, періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларына және ақырет күніне иланбай, күпірлік қылса, онда шүбәсіз қақ жолдан мүлдем алыстап, қатты адасқан болады. Аяттарымызға һәм ақыреттегі қауышуға сенбегендердің істеген бүкіл істері зая болып, еңбектері еш кетеді. Әрине солай болады. Олар өз қолдарымен істеген істерінің қарымына басқа не алады? Ақыретке сенбеген, мұндай сенімге ие болмаған адамның жаны тыныш таппайды. Бұл дүниеде қанша жақсы өмір сүргенмен бақытты бола алмайды. Тіпті екі дүниесінен де оңдырмайды. Бұл дүние мен ақырет бір-бірімен тығыз байланысты. Бұл дүние ақыреттің егіндігі, яғни ақырет үшін. Ал ақырет бұл дүниенің тәртібі мен жүйесі үшін. Ақыретке иман өмірдегі істердің түзетілуі арқылы ақыретке қол жеткізуді қамтитын негіз болып саналады. Ислам діні осы өмір үшін келген, бірақ осы өмірде бақытты бола алмаған адамның ақыреті де оңбайды деуге болады. Адамның ақыретте ғалам жаратушысының алдында есеп беретінін сезінуі қоғамда көптеген жамандықтардың, бүліктің, зұлымдықтың, қылмыс пен әділетсіздіктің алдын алуға септігін тигізеді. Ақыретке сенген адам өлімнен қорықпайды. Өйткені ол өмірге өткінші рахаттың соңына түсіп, мәңгілік өмірге дайындалуды ұмыту үшін емес, мәңгілік бақытқа қол жеткізу үшін келгенін біледі. Ұйықтағанда көретін түстеріміз бізді ақырет өміріне апаратын бір жол болып табылады.
Құран кәрім бірқатар аяттарында түстер туралы айтады. Сахих хадис кітаптарында кейде пайғамбардың өзінің түс жорғаны туралы да айтылады. Тіпті азан шақыруда түс арқылы анықталған. 1-2 секунд көрген түсімізді түні бойы көрдік деп ойлаймыз. Қорқынышты түс көргенде ояна сала түсім екен ғой деп қуанамыз. Сосын көрген түсімізді бірнеше сағаттан кейін ұмытып кетеміз. Бәрі есімізде сақтала бермейді. Міне, өлім де өмірдегі түстен оянудың бір түрі болып табылады. Түсті есімізде сақтай алмайтынымыз секілді, өлгеннен кейін де өмірді ұмытамыз. Керамен катибан періштелері бізге осы өмірді еске түсіруге тырысады. Тозақтықтар мәңгілік отқа жанады. Мысалы, қиындық пен азап шегіп жүрген адамның түсінде бай, бақытты өмір сүріп жүрген көрген адамның жағдайын осымен салыстыруға болады. Қатты төсекте ауырып жатқан, денесін жара басқан, кедей адамның ұйықтап жатқанын көргенде, ол азап шегуді дейсін. Тозаққа түскендердің де жағдайы осы сияқты. Өйткені, уақыт ұғымы бұл дүниеге тән нәрсе. Уақыт мүмін үшін басқа, кәпір үшін басқа өлшеммен өлшенеді. Мүмін үшін бұл бір күн 1000 жылға тең. Кәпір үшін 50.000 жылға созылады. Ақыретке сенген адам жақсы істер жасау арқылы мәңгілік бақытқа жетуге болатынын білетіндіктен өзінің жасаған ғибадаттарынан ләззат алады. Ақыретке сенген жастарға мынадай ескерту жасайды. Тозақ бар, мастықты ішімдік ішу таста. Ақыретке сенетін қарт мұсылмандарға уайымдамаңдар, сендердің мәңгілік жастықтарың бар. Болашақ сендерді күтіп тұр. Жақсылықтарың сақталып, сыйын көресіңдер. Айырылған балаларыңа, туыстарыңа қуанышпен қауышасыңдар деп жұбату айтады. Өлімді тілеуге бола ма? Өлген адамның артынан жылауға бола ма? Өлім мүміннің Алламен қауышуы. Сүйген жан әрдайым сүйіктісімен қауышуды қалайды. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам сөзімен айтқанда, мүмінге өлім келгенде Алланың разылығы мен сыйымен сүйіншіленеді. Оның алдында өлімнің басқа жақсы нәрсе жоқ. Мүмін Алламен қауышуды қалайды, ал кәпір болса өлімді ұнатпайды. Өлім бұл дүниеден кетіп, арғы дүниеге өту үшін қажетті сапар. Өлім бір төлқұжат. Пайғамбарымыз өлімді әрдайым еске алып, естен шығармауымызды қалайды. Ләззат пен рахатты жоятын өлімді көп еске алыңдар. Сендердің еш қайсың тап келген қиындыққа байланысты өзіне өлім тілемесін. Егер өлімді қалайтындай ауыр қиындыққа тап болса, онда былай десін: Алла, мен үшін өмір сүру қайырлы болған сәтке дейін маған өмір бер. Мен үшін өлім қайырлы болған кезде менің жанымды ал. Ғалымдар осы хадиске сүйене отырып, өзіне өлім тілеудің мәхрух екенін айтқан. Өлімді тілеуге қалай тыйым салынса, қандай түрде болса да, өз-өзіне қол салу да солай қарам болып табылады. Кімде-кім бір биіктен секірсе, тозақта әрдайым өзін жоғарыдан тастаумен болады. Кімде-кім у ішіп өлсе, у ішкен күйде мәңгілік тозақта азапталады. Кімде-кім өзін бір темірмен өлтірсе, ол да қолындағы пышағын ішіне сұққан күйде тозақта азапталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ауырып жатқан көкесі Әзірет Аббастың көңілін сұрауға барғанда, жаны қиналған көкесінің өзіне өлім тілегенін көріп, көке, өлім тілеме, өйткені сен жақсылардан болсаң, жақсылығыңа жақсылық қосасың. Бұл сен үшін қайырлы болады. Егер күнәһар болсаң, онда өлімнің кешіктірілгенін қалап, кешірілуді қалайсың. Күнәларыңа тәубе етесің. Бұл сен үшін қайырлы дейді. Алланың мағынасыз еш нәрсе жасамайтындығына шынайы сенген мүміннің міндеті тәуекел етіп, мойын сұнған түрде өз тағдырына разы болу. Басына түскен қиындыққа шыдай алмай, өзіне өлім тілеу тағдырға наразылықтың бір түрі. Өмір берілген мүмкіндік. Өмірдің ұзақ және жақсы істердің болғаны әлде қайда қайырлы. Өмірі ұзақ,
амалы жақсы адам қандай бақытты. Өлген кісінің артынан жылауға келетін болсақ, өлім елеулі оқиға. Оған адамның қайғыруы қалыпты нәрсе. Тіпті үнсіз егіліп жылауында тұрған ештеңе жоқ. Пайғамбарымыз да баласы Ибрахим, қызы және жиені қайтыс болғанда және сахаба Сағыт ибн Убада науқастанғанда көзінен жас ағып жылаған. Таңырқаған сахабаларына мұның тыйым салынған жылауға жатпайтынын, көзіне жас алуға бола Алланың азаптамайтынын, тек тілін ишара етіліп, тілге байланысты азаптайтынын айтқан, және шынында өлген адам басқалардың дауыс көтеріп жылауынан азап көреді деген. Өлген кісінің артынан қатты дауыс шығармай жылауға болатындығын айқын. Қатты дауыспен айқайлап жылау Ханафи және Малики мазхабтары бойынша харам, ал Шафиғи және Ханбали мазхабы дауыстап жылауды мүбәх санаған. Алайда надандық дәуіріндегі секілді марқұмның жақсылықтарын айтып, арыстаным, сүйенішім, тағы басқа сөздерді айтып айқайлап жылау, шашын жұлу, бетін тырнап, киімін жырту дұрыс емес, харам деп саналған. Туысынан, жақсы көретін адамнан айырылған жандардың егер күші жетсе, сабыр етіп жыламағаны жөн. Сабыр еткен жағдайда қайтарымы жұмақ екендігі айтылған. Бұған шамасы жетпегендер үнсіз жылауына болады. Алайда өлген адамның тірі кезінде жасаған жақсылықтарын тізіп айтып, жоқтау айтып жылау харам. Алла менің баламды, күйеуімді, әкемді және не үшін алады? Одан басқаның жанын алмады ма? Деген сөздер, осы сөздерді айтып жылау тағдырға наразылықтың бір түрі деген мағынаны беретіндіктен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған оң қабақ танытпаған. Баласы Ибрахим шетінеп кеткенде өзінің де көзінен жас аққан. Көзден жас ағар, жүрек қынжылар, бірақ Раббымыз разы болмайтын сөз айтпаймыз деген. Төртінші, науқас адам жан тапсырарда не істеуі керек? Науқас адамның көңілін сұрауға барып, ол үшін тәубе етіп, кешірім тілеу керек. Қасында жақсы нәрселер айту керек, калима шахадат оқылуы тиіс. Сендер бір науқастың немесе өліктің қасында болған кезде жақсы нәрсе айтыңдар. Ақиқатында періштелер сендердің ол жерде айтқандарыңа әмин дейді. Өлім жақындаған адамның аузы мен тамағы шөлден кеуіп кетеді. Өзі су сұрай алмайды. Ал шайтан оның иманын алу үшін бір кесе су көрсетеді. Науқас иманын берсе, су беретінін айтады. Осы себепті науқастың шөлін қандыру керек. Жан тапсырғаннан кейін мәйітке мыналарды жасаған жөн. Көзін жабу, жағын байлау. Қан айналымы тоқтайтындықтан көзі жабылмай, жағы босап қалады. Бұл көрініс оның жақындарына психологиялық тұрғыдан әсер етіп, сонымен қатар жақтың ашық қалуы мәйітті жуу барысында мәйіттің аузына су кіруіне себеп болады. Киімдерін шешіп, үстін жабу. Өлген адамның киімдерін дереу шешпесе, жоғарыда айтылғандай кейін қиындап кетуі мүмкін. Мәйітті кебіндеуге асығу, мәйітті жуу және кебіндеу істерін көп кешіктіруге болмайды. Осы істерден кейін оның өлгенін жариялау керек. Жан тапсырар сәтте дұға оқудың мәні қандай? Жан тапсырғалы жатқан адамға лә илляха иллаллахты айтқызу керектігі. Соңғы сөз лә илляха иллаллах болса, жұмаққа кіретіні айтылады. Мұндағы мақсат адам жүрегінің иман шеңберінде болуы. Өйткені кім қалай өлген болса, солай тіріледі. Мүмін адам иманымен, ал мұнафық сол екіжүзділігімен тіріледі. Жан тапсырар сәтте Ясин сүресін оқудың пайдасы да осыған байланысты. Аяттарды естігенде Алланың және пайғамбарын еске алуы және иман шеңберінде жан тапсыруы көзделгендіктен Ясин сүресінің оқылуы ұсынылған. Оны Ясин сүресін өлгендердің жан тапсырғалы жатқан науқастардың жанында оқыңдар. Зер салып қарайтын болсақ, Ясин сүресінде ақырет мысалдары мен иман ақиқаттары бар. Науқастың қасында лә илляха иллаллах оқылады, немесе тәубе кешірім тіленеді. Кімнің соңғы сөзі
лә илляха иллаллах болса, жұмаққа кіреді деген сөзге негізделе отырып, оны науқастың қасында оқиды. Алайда одан қайталауды талап етпейді. Сендер мәйіттерге жан тапсырғалы жатқан науқастарға лә илляха иллаллахты айтыңдар. Хадисте айтылғаны бойынша зорлық жасалмауы керек. Өз қалауымен иман шеңберінде болғаны дұрыс. Мәжбүрлеу арқылы келген иманның пайдасы жоқ. Науқастың тура жолмен ақыретке кетуіне үміт артылады. Кім қалай өлген болса, солай тірілтеді.